Сәлем достар, Радио Медиаметрикс Казахстан эфирінде ел спорты бағдарламасы және жүргізушісі мен Еламан Тұрысбеков. Бүгін біздің студиямызда қонақта Қазақстан және халықаралық жарыстардың жүлдегері, жеңімпазы, жақында өткен Азия ойындарының қола жүлдегері Елдос Жұмақанов. Елдос, студиямызға қош келдіңіз. Қош келдік. Осы жақында өткен Азия ойындарында алған жүлдеңіз құтты болсын. Жалпы осы әңгімемізді осы жарыстан бастасақ, алтын алуға жалпы не жетіспеді өз ойыңыз? Енді алтын жолда болды, негізі өзіміздің қолда болды деп айтсақ та болады. Біріншіден әрине ол енді бұйыртпаған нәрсе, Алланың қалауы. Енді екіншіден өзімнің қателігім болды. Басында өтіп келе жатқан болатын, жартылай ширек финалда японский дзюдоист дейді ғой, өзім сол қарсыласпен басында екі ескертумен басым келе жатқам. Аяғына қарай енді оның осы бір ай бұрын жарақат алған болатын. Сол кішкене иығымнан жасқан болевой әдісіне түсіп қалдым, ауырту әдісіне. Сол аяғына қарай босаңса қарап қалып. Сол басында жіберген қалай басында күрес бастадым, солай аяғына дейін тактиканы қолдана алмадым. Сондай қателіктің арқасында осындай міне енді жеңіліске ақтық сынға шыға алмай қалдық. Алтынды жіберіп қойдық қолдан. Жалпы қолаға өзіңіз көңіліңіз тола ма? Қола, әрине қола бұл да бір кішкентай алтын дейді ғой. Бұл да бір өте қиын немен келеді, жаңағы характермен деген сияқты. Өйткені күміске күресетін кезде, ол алтынға күресетін кезде ұтылып қалсаң күміс болады да, ол жерде бір қан андай қалай көңіл күйің толық болмайды кішкене. Ал қола үшін күресетін кезде қола үшін бір алтынға күресесің, және қола үшін күресесің да бұл жерде. Қола үшін күресіп ұтып алған кезде әрине бұл қуаныш болады. Бұл да бір кіші алтын деп айтамыз, өзіміздің өте ауыр келетін бір медальдардың біреусі. Әрине ол үлкен халықаралық жарыс, бұл шағын олимпиада деп айтсақ болады, 4 жылда бір рет болатын Азия ойындары. Әрине осы жетістікке де шүкір, жақсы, қуаныштымын өте бұл қола медальға. Қарсыласыңыз қиын болды ма жалпы? Бұлай жалпы айта кететін болса, қарсыластарымыз әрине әр мемлекет өзінің мықтысын қояды, бірінші номерларын қояды, әркім дайындалып барады, ұтылам деп бармайды ғой, бәрі медаль алам, орын алам деп барады. Жаңағыдай дайындықпен, өте жоғары дайындықпен барады. Әрине қарсыластардың бәрі осал емес, мықты болды, бәрі. Енді кім бабында, кім бақ болады, сол ұтады. Бұл жерде дзюдо, тем более анандай бір секундта шешіліп кететін, жеңіліске ұшып кететін бір жағдайлар болады, бір секунд қалғанда да. Сондықтан өте анандай жұмбақ күрес деп айтсақ та болады, непредсказуемый деп мысалға. Сондай өте жоғарғы, өзі Азияда мысалға, Азиядан шыққандықтан дзюдо өте мықты. Азия мемлекеттерінде мысалы моңғолдық мемлекет, моңғол, жапондықтар бар, корейстер бар, өзбек, қырғыздар да мықты, қазір өте жоғары дамып келе жатқан ирандықтар бар, бәрі білетін мысалға мықты. Енді айта берсек көп, әр мемлекеттің өзінің бір мықты спортшылары бар, әр салмақта. Мысалы бәрі дайындықпен келеді өте. Өзіңіздің дайындығыңыз қалай өтті Қазақстанда? Дайындық өте жоғарғы нәтижеде болды. Біз бұған дейін сборлық жиындар өтіп келдік, көптеген жарыстар, арнайы бұл осы Азия ойындарына деген бір арнайы жарыстар болады бізде өзіміздің. Соған жарыстық сезімді жоғалтпау үшін сондай жарыстарға да қатысамыз. Арнайы тауда жаттығамыз. Көптеген жоспарлар құрылады. Бұған 4 жылда бір болатын жарыс қой, өйткені біз бапкерлерімізбен, федерация ұлттық олимпиада комитетімен бірге өздерінің алдыға бір жоспар қойып, соған дайындаламыз. Осындай міне біз осындай жарысқа баруымыз керек, бұл осындай бізге керек, бұл біз осындай сборға баруымыз керек, бұл болмаса жетпей қалуы мүмкін деген сияқты. Өте жоғарғы деңгейде дайындық болды. Енді соның жемісін көрдік деп айтса да болады. Өйткені біздің ұлттық құрамамызда бір алтын, командалық күрестен микс дейді, одан күміс алдық, және бір қола. Өзіміздің жоспарлаған сондай болатын 3 медаль деген. Сол орындалды деп айтсақ та болады толықтай. Жалпы басқа өзің спортшылар, басқа салмақтағы спортшылардың нәтижесіне қалай қарайсыз өзіңіз? Биыл көптеген жанкүйеріңіз негізі 2 медаль, 2 алтын болады деп сенген еді негізі. Енді ол әрине ол жаңағы бірінші айта кететін болсақ, ең жеңіл салмақтағы Елдос Жұмақанов, ол олимпиадада жаңағы күміс жүлдегер болатын. Одан әрине біздің бапкерлеріміз, халқымыз алтын күтті деп айтсақ та болады.
енді бұл жерде кім бабында келеді, кім бақпен солықтады ғой, жаңа айта кеткендей. Сол кішкене жарақатына байланысты Елдос бауырымыз жартылай ширек финалда ұтылып қалды. Корейлік палуанға жолы болмағаннан ғой, оның бәрі жарақатта, мысалға жарақат бір бұйыртпай тұрғандікі мысалға. Енді басқа салмақтарды айта кететін болсақ, 70 килограммда өзіміздің Жансай Смағұлов бауырымыз бар. Ол да медальға қалай айтсақ болады, достойн деп айтсақ болады, өйткені ол да Азияда 3-ші орын алып жүрген бала, әлемдік деңгейде күресіп жүрген спортшы мысалға. Ол да өзінің бір қолынан қоласын жіберіп қойды, қола үшін күресетін мүмкіндік болып еді негізі. Және де Ислам Бозбаев өзінде қола медаль, жаңа тәжік балуанына алдыңғы кездесіп жүрген, жақсы білетін балуан еді. Соған кішкене психологически дайын болмады ма, сол жағынан есе жіберіп қойды. Енді ауыр салмақтарымыз енді кішкене бізде сәл өзіміздің қазақ дзюдо күресінде кішкене бізде андай конкуренция жоқ қой. Содан кейін сәл бізде басың сауды слабыйлы деп айтсақ болады. Сол қалған салмақтардың бәрінен орындалды. 66-та мен 3-ші орын алдым, қола, және де 81 килограммда Дидар Хамза өте мықты күресті. Өзінің жаңағы осындай деңгейде күресе алатын, өзінің таланттылығын көрсетті, алтын медаль алды. Қазақ еліне алтын алып келді. Жалпы Қазақстандағы дзюдоға қандай баға бересіз, дамуына, қазіргі ахуалы? Бізде Қазақстанда қазіргі дзюдо өте жоғары нәтижеде қазір. Мысалы 10 балдың 10-ын берсек те болады деп айтуға болады. Өйткені кезінде Қазақстанда самбо, қазақша күрес деген өте көп болды, дзюдо келмеген бұл жаққа. Дзюдоны көп ешкім заниматься ете бермейтін, жаңағы союз кезінен самбо күресі қатты дамыды ғой. Бәржілік жерлерде самбо дейді, самооборона дейді мысалға. Соның бәрі не істегеннен дзюдо қатты көңіл бөлмеген болатын. Енді қазіргі нәтижеде бізде жасөспірімдер бар, жастар бар, ересектер арасында қай жарысқа бармасын медальмен келеді. Бұл деген өте жақсы көрсеткіш. Өйткені әлемдік деңгейде де, олимпиадада да бізде медаль бар, бәрі қандай жарыс бар, әлемдік деңгейде соның бәрінде бар. Кезінде мысалға айта кететін болсақ, қазақтармен бұрында осы бір 10-15 жыл бұрын деп айтсақ болады. Мысалға Қазақстанмен шықса, Қазақстанмен басқа ұлттар шықса қуанады екен, дзюдошылармен. О, қазақтармен шықтық, бірінші күресімізде жақсы болды, отамыз қазір деген сияқты. Сондай көңіл күймен сөйтіп шығатын болған кезінде. Естиміз ғой, енді бізге дейін күрескен ағаларымыз бар, солардың айтуы бойынша. Енді оның енді дзюдоның дамымаған кезі ғой кезде. Қазір керісінше бәрі. Қазақтармен шығатын болса қорқады бәрі. Ой, бұл бірінші схватка, жаңа бірінші кездесуде қазақтармен түсқаппыз ғой, қиын болады ғой деген неде. Өйткені әлемдік деңгейде, әлемдік рейтингте біріншіден 3-шіге дейін, даже 10-шыға дейін қазақтардың саны көп тұрады әлемдік рейтингте. Сондықтан жаңағы жапондықтардың өздері бізге сборлық жиындарға сұранады. Мысалы, біз сендермен тренировка істесек бола ма, осындай уақытта қалай болады екен, сіздер рұқсат бересіздер ме деп. Мысалы, соның өзі бір жақсы көрсеткіш деп ойлаймын, өйткені олардың басқа мемлекеттің бізге деген қызығушылығы, қалай тренировка істейді бұлар, не жейді, не істейді деген сияқты қызық қой. Өйткені біз жақсы осы соңғы 5 жылда деп айтсақ болады, соңғы 5-6 жылда өте жақсы көтерілдік жоғарғы нәтижеге, дзюдо күресінен именно. Олимпиада, әлемдік, мировой жарыстарда гран-при, гран-слам, солардың бәрінен алтын, күміс, қоласыз келмейді қазақ балалар. Жалпы өзіңіз қазір қай жерде дайындалып жатырсыз, кімнің қоластында? Менің жеке бапкерім ол Сейдолла Қалиев деген кісі. Жасы қазір енді 60-тан асып кетті, өте опытты, жаңағы тәжірибелі бапкерлердің біреусі болады. Және де оның қызы бірге тренировка істетеді бізге. Қалиева Шолпан танитын шығарсыздар, ол Пекин олимпиадасында 5-ші орынға ие болған болатын. Қола жүлдені қолдан жіберіп 5-ші орынға қанағат тұтқан қыз. Өте Қазақстанда бір тарихта осы тұңғыш болған, және де қазіргі уақытқа дейін пока ешкім жоқ, онда олимпиадада 5-ші орын алған қыздар арасында. Сол кісімен тренировка жасаймыз. Темірхан Досмұхамбетов ағамыздың залында, Темір Дос деп аталады. Сол жерде басқа кездерде сборлық жиындар болады.
жан жаққа кетеміз, жарыстарға кетеміз. Енді сбордан тыс кездерде осы өзіміздің бапкермен, личный бапкермен жаттығымыз. Қазір жалпы спортшыларды басқа өнерлерге тартып жатады негізі. Біздің өнердің атынан шық, мынаның атынан шық деп. Сізге ондай ұсыныстар келмеді ме? Әрине ондай ұсыныстар болады. Енді кім жақсы результат, нәтиже көрсетеді, оны кім тартқысы келмейді өзінің компаниясына, өзінің мысалға айтып жатады ғой, біздің атымыздан шық, біздің намысымызды қорға деп, мысалға ондайлар ұсыныстар болып тұрады әрине. Енді оның бәріне де келісе беретіндей емес, енді қайсысы бізге де тиімді болады, соған келісеміз. Мысалға айтады, мен өзім Қазақ ұлттық университетінің Әл-Фараби атындағы университетте оқыған болатынмын. Сол жерде бакалаврды бітірдім. Одан кейін өзіміздің ректорынан ұсыныс түсті. Сен бізге керексің, біздің университеттің атынан шығып жүрсің, біздің университеттің намысын қорғап жүрсің, сен қал тағы оқы, мамандық таңда деп. Және осындай түсін. Маған енді ол деген керек, мысалы диплом қазір оқу керек деген сияқты. Маған да керек болды. Сондай енді бір қалай айтсақ болады, екі жақ келісетін болса, ол әрине ол жақсы, пайдалы іс болады. Және де жаңа спорттық армия дейді ғой, ЦСКА деген, мысалы бізде ЦСКА бар, Динамо бар, сондай ұсыныстар да түсіп жатады мысалы спортсмендерге. Ол да жақсы ғой әрине. Спорттың арқасында мысалы оқып алып жатады, мысалы военный билетін алып жатады. Бізде шыны керек уақыт та жоқ қой ондайға. Үй көрмейміз, қалада достарымызды көрмейміз, шыны керек. Сборлық жиындар, жарыстар әрқашанда. Сол да тиімді ұсыныстар түсіп жатады. Онда әрине жақсы болса келісіп жатамыз. Жалпы ойыңызда Алматыда қала беру ғой, негізі жақын арада? Әрине Алматыда өзім туылып өскенмін. Алматыдан енді басқа жаққа бір 2-3 күнге кетіп қалсақ, Алматыны сағынып тұрмыз. Пробкасына дейін сағынамыз, шыны керек. Пробкасында сағынатын уақыттар болады. Енді басқа жаққа уақытша ондай ой жоқ. Пока осы Алматыдамыз. Өзіңіздің салмағыңызда жалпы басты қарсыласты кімді есептейсіз Қазақстанда? Мен салмағымда енді басты қарсылас қазір жоқ деп айтса да болады, пока уақытша. Енді шетелдік ареналарда басқа нелерде үлкен дәреже көрсетіп жүрген спортшы жоқ уақытша. Қазақстан ішінде әрине көп спортшыларымыз, біздің дзюдошыларымыз 66 деген салмағы өте анандай, қалай айтсақ болады, жеңілбестер қазақи салмақ қой негізі. Өзіміз ауыр емеспіз, андай орташа салмақта жүрген, сондықтан бәсеке өте жоғары бізде Қазақстан ішінде. Енді жастарымыз келе жатыр, арт жағымыздан жасөспірімдер бар, жастар бар, мықты. Енді солар әрине жоғарғы әлемдік жарыстарда өтіп келіп жатса, әрине жол береміз. Енді жастардың аты жас қой, шыны керек. Басқа салмаққа ауысу ойыңызда жоқ па? Енді оны басқа салмақта ол Олимпиададан кейін болмаса, қазір уақытша ондай ой жоқ. 2 жыл бар Олимпиадаға дейін, 2020-да Токиоға. Оған дейін енді нақты салмақ ауыстырмайын деген ойдамын. Қазір басты жоспар сол Олимпиадаға барып жүлдегер атану ғой, иә? Иә, әрине ол енді әр спортшының бір арманы ғой. Бірінші спортқа қалай келеді, кішкене өзінің есін жинағаннан бастап, профессиональный бола бастағаннан бастап уже мақсат қойды, Олимпиадаға барам деген. Оның менің де бір мақсатым барып қана қоймай, ол жерден бір жүлдемен оралу. Сол бір арманның бұйыртса жетсем бе деген ойдамыз. Жалпы дзюдода өзіңіз кімді үлгі тұтасыз? Үлгі тұтатын енді кезінде болған, жас кезімізде өзіміздің Қазақстандағы ағаларымыз бар. Жаңағы Базарбек Донбай, Елдос Жұмақанов деген кезінде жақсы күрескен балуандарымыз бар. Соларға қарап отыратынбыз, армандап. Біз осы сияқты орын алмай қойық жарайды. Осындай аренада қашан күреседі екенбіз деген ойлар болатын балуаншылықта, жарыста болып жатқан кезде. Енді ол да бір арман орындалады екен. Сол кісілердің бір суретке түсіп қолтаңбасын алған болатын бір. Сол уақыт бір көзді ашып жұмғанда бір 2 жылдан кейін сол балуаншылықта өзім гран-прида алтын медаль алып тұрдым. Енді өз-өзіме сенбедім басында, шыны керек. Осындай да болады екен ғой, мен бұл жерде орын алу емес, просто күресу бір арманым еді деген. Соның өзі енді одан әрі нұр үстіне нұр болып жатыр да. 2013 жылы болды қателеспесем. Иә, 2013 жылы гран-прида болған. Сіздің алғашқы
халықаралық деңгейдегі жарысыңыз ба әлде оның алдында да? Жоқ, оның алдында енді 2013 менің бастама болған негізі. 2013 жылы әскерлер арасында әлем чемпионы болдым. Одан кейін Европада жаңағы 3-ші орын алдым. Содан басталды 2013 жылы. Енді ең үлкен жетістігім осы гран-при болды 2013 жылы Алматыда өткен. Жалпы есіңізде қалған жарыс қайсы деп санайсыз өзіңіз осы уақытқа дейін? Енді әр жеңістің өзінің бір орны бөлек, негізі шыны керек. Кейбір кезде бір алтыннан да бір осы бір қоланың бір несі болып кетеді, бір андай қиыншылықпен келгеннен кейін ба, кішкене бір еңбектермен, кейбір кездерде болады жарысқа бір жарақатпен ауырыңқырап кішкене бір қиын жағдайлармен барып қаласың. Енді әрқашан енді бабыңда жүрмейсің ғой. Енді бір Алланың қалауы да, ол да бір кішкене сырқаттанып қаласың, бір сондай бір қиын жағдайларды мен бір медальдар келіп жатады, өзі бір қола медаль болады, бір күміс медаль болады. Сол кезде бір алтынның орнын басып кететін кездер бар. Мысалға енді қазіргі соңғы жарысымыз міне осы Азия ойындарында, мысалға 20 күн Азияға 20 күн қалғанда енді иығым шығып кеткен болатын. оны енді бапкерлеріме де айтпағам негізі. Енді айтсам енді олар енді кішкене аяйды ғой, енді болашақты ойла, сен денсаулық керек деп. Енді кішкене өзімнің спорттық жаңа характер дейді ғой. Соны білдірмей өзім шыдап, және осындай жарысқа бір ерекше бір дайындықпен барған болатын. Өйткені ол жерде басында сұрады, иығың ауыра ма бапкерлеріміз. Енді шындықты айттым, ауырады дедім, бірақ шыққан жоқ дедім. Енді ол кезде өтірік айттым, енді Алла өзі кешірсін. Енді шыққан жоқ, бәрі дұрыс. Енді оларды енді ответственность қой, үлкен жарысқа қойып отыр. Ертең ел намысын қорғап отыр. Енді жүлдесіз болып қалса қалай болады деген сияқты әр бапкер ойлайды ғой оны. Енді сондай бір айттым, енді кішкентай бала емеспіз аға, енді осындай бапкермен сөйлесіп қолымнан келгенше аяғына дейін характер көрсетіп төбелесем, ұтылсам да енді қалай айтса болады, мешок сияқты ұтылмаймын деген сияқты сондай бір келісіп, намыс қатырсам дедім. Сол сөзімде тұрдым деп ойлаймын. Аяғына дейін күресіп кішкене шыдамдылық, ауырса да қаншама ауырса да көптеген әдістерді жасалмай қалды негізі. Осындай бір ауырлықпен келген бір медаль, бұл да бір Алланың берген сыйы ғой, осындай бір. Қарсыласыңыз кім еді ол кезде? Бұл жерде жаңағы катарлық Елдриси деген катарлық спортшы қола медальға күрескен болатын. Сол кезде. Сол есіңізде қалды ғой, иә. Сол ең соңғы кездесу болатын, сол кезде таза жеңіспен жеңдім, удержание дейді ғой. Иә. Бізде асейкомен дейді, онша. Сонымен. Алдағы жоспарларыңыз қандай? Жалпы жақын арада қандай жарыстар? Жақын арада енді біз бапкерлерімізбен федерациялық немен комиссиямен өзіміз шешкен болатынбыз. Осы 11-ші неде сборлық жиындар басталады. Бізде әлем біріншілігіне Бакуда өтетін әлем біріншілігі болады Баку қаласында. Сентябрьдің осы 20-сында басталады бірінші салмақта. Оған енді бармаймыз деп шештік. Қазір иығымызды емдеп, тағы да өткен біз алдыңғы 2 жыл бар, алдымызда өте үлкен, өте ұзақ, өте мықты бір 2 жыл, соңғы 2 жыл деп айтсақ та болады, жаңа олимпиаданың алдында тұрған. Соған жақсылап дайындалайық деп бапкерлерімізбен бір ақыл кеңесімен шешкен болатынбыз. Осы әлем біріншілігін қатыспай жіберіп, пропускать етіп, басқа жарыстарға дайындалайық жақсылап деп. Енді оның алдында одан кейін гран-слам бар Абу-Дабида. Содан бастаймын бұйыртса. Енді өзіміздің қазақ дзюдошылары, ұлттық құрама, олар енді жаңағы осы қыркүйек айында өтетін әлем біріншілігіне кетіп бара жатыр. Гран-слам қай күні болады? Гран-слам бізде қыркүйектен кейін октябрьдің аяғында Абу-Дабида өтеді гран-слам. Өте үлкен жарыс, толығымен олимпиадаға лицензия беретін жарыстардың бірі. Ол алдағы келе жатқан олимпиада сіздің соңғы олимпиаданыз бола ма, әлде жалғастыра бересіз бе жалпы? Енді оны қалай айтсақ болады, уақыт көрсетер. Негізі тоқтайтын ойымыз жоқ. Жоспарда ондай жоқ. Жалғастыра беру. Жалғастыра беру. Өйткені өзімнің өте айтады ғой, самая хорошая работа это любимая, которая зарплату получать за это деген сияқты ғой. Өзіміздің дзюдоның арқасында, осындайдың арқасында айлығымызды алып отырмыз, өзіміздің жақсы көретін хоббиіміз, мысалға
сол енді пока ондай ой жоқ, бірақ олимпиададан кейін де тоқтамаймыз, ары қарай шама келгенше күресеміз деген ойдамыз. Жалпы бапкер болу ойыңызда бар ма алдағы уақытта? Енді кейбір кездерде бапкер болу бір ойға келеді, енді кейбір қиын жағдайларда болып қалады. Енді өзіміздің басымыздан өтіп жүргеннен кейін ондайда бір басқа біреуге тілегім келмейді. Сол кейбір кезде де бір 50-50 болып қаламыз енді. Олдай бір уақыт көрсетер деп ойлаймыз, енді қай жағынан сәті келер сол жаққа барармыз. Негізі оңай жұмыс емес жалпы бапкер. Әрине ол бапкер деген өте қиын. Біреуге ұнайды, біреуге ұнамайды. Мысалға бәріне жаға бермейсің. Психолог болуың керексің, мұғалім болуың керексің сен. Және физкультурник болуың керексің, жан-жақты болуың керексің. Ата-анасы да боласың сен, оның баланың әке-шеше сияқты қарауың керексің балаға. Өте қиын жұмыс деп айтсақ болады, өйткені спортшылардың характері де бөлек қой, енді шыны керек. Өте ауыр болып келеді. Жалпы балалық шағыңызға оралсақ, дзюдо қалай бастадыңыз? 10 жасынан деп естідім. Иә, дзюдоға 10 жасында келген болатын. Сыныптас балаларымызбен бір далада ойнап жүріп, далада ойнап жүріп бір дзюдо секциясын көрдік. Енді спорт залды көрдік бірінші. Спорт залға барып, сол жерден қарап, енді дзюдоға балалар 10 шақты баламыз енді класспен. Сабақтан шыққаннан кейін қыдырасын ары бері жүресің ғой, енді қызықтап балалық шақ кезде. Жүрген кезде бір дзюдо залын көрдік, күрес жатыр балалар, енді бәрі қызық, енді анау киімнен ұстап бір-бірін лақтырып. Енді ол деген сол біз енді далада күресу, ол бәрі даланың күресі ғой енді. Соған барайық, балалармен қатысайық деп бір 11 бала класста барған болатынбыз, 11 бала болып. Енді ақырын жыл жылдан өсе келе кішкене азайдық. Соңында енді өзім ғана қалдым. Қазір сыныптастарым бәрі басқа мамандықпен, басқа неде, бірақ ешкім өкінбейді, бәрі өте жақсы көреді. Қазір бәккөл жарыста бәрін бақылап отырады. Енді өздері қатыса да жанкүйер болып, деп айтып отырады, біз тастамағанда енді деп. Енді әркім әрқалай ғой, біреудің ата-анасы спортқа қарсы сабағыңды оқы дейтін саға. Сіздің ата-анаңыз қарсы болмады жалпы? Менің ата-анам, менің әке-шешем қарсы болмаған, бірақ атам мен апам қарсы болған. Енді атам мен апам баласымын өзім. Енді бір жерін ауыртасың, бармай-ақ қой, не істейсің, қайтесің, ол кісілер енді уайымдайды ғой енді. Кішкентай болғаннан кейін оларға енді сен қазір барсаң да кішкентай бала сияқтысың ғой, өспейсің олар үшін. Қазір де уайымдап отырады. Қазірге дейін қарсы шыны керек. Енді әйтеуір былай жібереді, енді батасын жіберіп, енді не істейді, басқа амал жоқ, көріп тұр енді. Қатты ұнайтын, бәрібір тоқтай алмайтынымызды мысалға. Әке-шешеміз де өздері де қарсылығын білдірмейді. Батасын беріп айтып, аман есен барып келген басты, сен жүлдең ешкім бізге керек емес, сен жүлдең аман есен келген дұрыс деп. Сөйтіп батасын беріп жіберіп отыр. Отбасыңызда жалпы спортпен айналысатынсыз ба, әлде тағы басқа? Мен өзімнің отбасымда мен ғана спортпен айналсам, менен кейін інім бар, ол енді бухгалтер, сабақ оқып кеткен бала енді. Енді одан кейін кішкентай қарындасымыз бар, сүйкімді, кішкентай өзіміздің аяулы. Ол музыкальныйда оқиды, әнші, күйші, ақын, сондай үшеуміз үш түрліміз енді. Өзіңіз қазір әкесіз, өзің білуімше, жалпы балаңызды кейін дзюдоға бересіз ба? Енді мен бұл жерде шешпейтін сияқтымын қатты, негізі. Атасының баласы ғой, енді бізде қазақтың дәстүрі бойынша тұңғышын атасы мен апасына береміз ғой. Өзімнің басымнан өткен, ол да. Мен ешнәрсе дей алмаймын, бұл жерде енді атасы берем деп отыр енді. Атасы өзім апарам, өзім алып келем. Енді нағыз дзюдошы болады деп соны айтып отыр енді, мен есептемейді қазір. Кішкене жылпос балам. Соны атасы қалжыңдайды, саған қарағанда кішкене жылдамырақ болады, шустрый болады деп. Енді салмақты болғаннан кейін атасы қалжыңдайды ғой енді. Соны атасы берем деп отыр енді, дзюдо күресін өзіне қатты ұнайды негізі. Дзюдо енді өзі кезінде вольныймен күрескен ғой, еркін күреспен. Неліктен екенін білмеймін, дзюдоға қатты қызығып кетті ғой соңғы кездері. Жалпы өзіңіз көріп жүрсіз қалай спортшының өмірі қазір қандай жағдай? Жалпы өзіңіз оған қарсы емессіз бе, балаңыз кейін спортшы болғанда? Енді болады ондай ойлар. Кейбір кезде өзің жарақат алып, жарақаттарың ауыр болады, кейбір кезде енді оған да бір шыдай білу керек. Және де бізде салмақ қуу деген де болады спортшыларда, мысалы көптеген салмақ килограммдар қуат түсіреді.
алдағы мысалы жарыстарда, мысалы енді әрқашан дзюдода или басқа кез келген спортта жеңіс пен жеңіліс бірге жүреді ғой. Бір жеңіліс тапқан кезде де сонша еңбегім босқа кетті деп бір ойлап қаласың, тағы да бір сондай кезде де ойлайсың, енді өзің жақының болғаннан кейін ондайда тілемейсің ғой, ондай жаманшылықтар көрмей қойса екен деп мысалға. Енді бірақ қарап тұрсаң өзі спорттың арқасы бәрі. Спорттың арқасында осындай сабырлы, спорттың арқасында осындай мықты, бір шыдамды, осының бәрі спорттың арқасында деп ойлаймын енді. Осыған шүкір, енді ондай жақсысын тілейсің ғой енді өзіңнің жақының болғаннан кейін. Көре жатармыз енді болашақта. Қазір байқап отырмыз, жалпы дзюдоға келетін спорт түрлері көбейіп келеді, мысалы соларда әйел адамдар да, қыздар да көп қатысып жатыр. Жалпы дзюдода әйелдер көп деп ойлайсыз ба, жалпы келіп жатқан жастар, қыздар? Иә, көп деп айтсақ та болады. Мен өзім қатысатын залымда көптеген қыздар бар, көптеген қыздар келеді, жаңадан келеді. Бәрі жаңағы интернеттен қарайды, қазір өте дамып кеткен ғой заман, телевизордан қарайды, бәрі жаңалықтарды естіп жатады мысалға. Көптеген оқиғалар болған, келеді мысалға қызымды берейін деп едім деп, мысалға кейбіреусі ойлап қалады, енді қыз баласын не істейді екен беріп деп мысалға. Енді оның бәрі бір жағынан қарап тұрсаң, бірінші тәрбие бұл. Тәрбие үшін алып келеді, көбісі баласын кішкене тәрбиесі дұрыс болсын деп. Екіншіден дені сау болсын, кішкене айналып жүрсін деп мысалға. Енді үшіншіден кейбіреулер өздері жаңағы өз-өзіне кішкене төтеп бере алсын, кез келген жағдайда. Ол енді әрине жаман ой емес, ол төбелес неден өз-өзіне емес. Ол өмірлік жағдайларда мысалға спорт кішкене шыдамдылыққа, характерді, мысалы мінез-құлықты бір өз тәрбиелейтін бір не ғой. Енді басқа спорт түрлерін білмеймін. Бізде дзюдо күресінде өте тәрбие деген бірінші очередте тұрады, дисциплина мысалға. Өздеріңіз де білесіздер, мысалы японецтердің дисциплинасы қандай. Сол жақтан шыққаннан кейін оның өзіне сай, ережесі де сай, сондай болып келеді. Көбісі солай алып келеді, балаларын, кішкентай балаларын, үлкен балаларын. Шынымен қарап тұрсам, 1-2 жылда бала қатты өзгереді. Не бір бұзық балалар келеді, не бір жаңағындай, енді әртүрлі ғой бала деген кішкене. Мінезі, баламен жұмыс істеу қиын. Содан қарап тұрсам, 1-2 жылда қатты өзгеріп кетеді бала сол. Спорттың арқасында басында келмеймін, қатыспаймын деп жүрген балалар 1-2 жылдан кейін өзі тренировкаға барайын деп мысалы сұранып тұратын балалар болады мысалға. Спорттың пайдасы өте зор деп ойлаймын негізі. Әрине ол болашақ жаңағы кішкентай артымыздан өсіп келе жатқан жасөспірімдер балашағаларға мысалға. Оларға қандай кеңес бересіз жалпы? Әрине ол енді әркім өзінің баласына дұрыстап қадағалап, әркімге әрқалай спорт түрі ұнайды ғой мысалға. Ең бастысы осы спортқа дұрыстап бейімдеу, дұрыс жол көрсету деп ойлаймын өзінің баласына, өзінің ұлына, қызына мысалға. Бәрі осы кішкентай кезінен басталады ғой тәрбие. Басын қалай бастап береді, жолды қалай салып береді, бала ары қарай кетеді деген ойдамын. Сол үшін жаңағы әркім өзінің баласына, жақынына, мысалы даже үлкен кісі болсын, спортқа келу деген ешқашан кеш емес. Спортқа деннің саулығы дейді ғой мысалы, ден саулығы ол ең адамның өзінің байлығы дейді мысалға. Сондықтан спортқа берсін деген кеңес берем, тілек берем. Спорт ең бірінші. Денсаулық. Денсаулық, әрине. Елдос, бүгінгі біздің хабарымызға келгенге алғыс білдіреміз. Жалпы алдағы уақытта сізге тек сәттіліктер тілейміз. Жүлделермен оралып елімізді қуантып жүре беріңіз. Өздерің де ұжымдарыңызға сәттілік тілеймін. Рахмет. Құрметті көрермен, бүгін біздің студиямызға берілген уақыт тамам. Бізбен бірге болыңыздар.